Жаңа жылдық демалыстарда балаларды алып қыдырамыз. Ұйқымызды қандырып, сағат 12-де тұрғасын осылай балалардың шашын жинап дайындала бастадық. Балаусаның шашын өріп, ал Томиристің шашына осындай корона прическа жасадым. Өзімнің де шашымды өріп алдым. Өйткені біз бүгін апорттағы Санремо аквапаркына келдік. Бізде балалар бассейнді қатты жақсы көреді. Күйеуіміз екеуміз отбасылық достарымызды шақырдық. Бірге демалған қызығырақ. Кассадан билет сатып алдық. Балаларға кіру билеті 9.000 теңге, үлкендерге 15.000 теңге. Ал спа-зонаға бөлек 5.000 теңгеге билет алдық. Киіну бөлмесінде заттарымызды қалдырып, киімімізді ауыстырып алдық. Менің бүгінгі образым осындай. Барлығымыз бірден осындай бассейндерге секірдік. Өзімізге де кішкентай балаларға да қызықты. Балалар зонасы өте үлкен, әртүрлі горкалар да бар. Балауса қызым жүзіп те үйреніп қалыпты. Осы горкалар прямо адреналин. Жігіттеріміз бізге гонконгский вафли алып берді. Порциясының бағасы 1690 теңге. Балаларға да қатты ұнады. Ал аквапарктың ішінде не бар екенін көрсетейін. Екі түрлі горкалар. Балалар горкалары. Далада орналасқан ыстық термобассейн. Спа-зонада 7 әртүрлі баня бар. Сағат сайын қосылатын волновой бассейн. Өзіме қатты ұнағаны сырттағы термобассейн. Таза ауада прям күшті. Сағат түскі 3:30-да кіріп, кешкі 9:30-да бірақ шықтық. Демалысымыз енді күшті өтті. Күйеулеріміз басымызды қосқан подругамен бірге бір отырысымызды аяқтап, келесі отырысымызды пландап тастаған жайымыз бар.